Астанада кәдесыйлар саудасы қызып тұр. Маусым айында ғана елордада қолөнер туындыларын сататын 10 дүкен ашылған. Оның ішінде әсіресе экспо тақырыбы беделенген ұлттық нақыштағы бұйымдарға сұраныс жоғары. Кәдесыйлардың нарқы мен парқын біліп қайтқан тілшіміздің репортажы. Елімізде кәдесыйларды экспо брендімен өндіру құқын астаналық кәсіпкер Бахаргүл төлеген жеңіп алған. Оның компаниясы тері, киіз, ағаш, асылтастар мен бағалы металдардан жасалатын 60-тан астам бұйым түрін шығарады. Халықаралық көрменің ашылуымен кәдесый өндірісі де еселеп артқан. Тек қана осы жұмсақ ойыншықтың өзін 150 мың тиражға көбейтеміз деп ойладық. Одан басқа бізде значоктар бар, брелоктар бар, магниткалар бар, тағы да статуэткалар бар. Осы талисман бейнесіндегі кәдесыйларымыз арқылы біз Қазақстанды бүкіл әлемге паш етеміз. Шетелдік қонақтардың әсіресе ұлттық нақыштағы, мысалы мынау киіз үй жабдықтары, астау, қамшы сияқты кәдесыйларға қызығушылығы басым. Сондықтан олардың басқа бұйымдарға қарағанда бағасы қымбатырақ. Мысалы, теріден тігілген мына торсықтың құны 35 мың теңге. Қолөнер туындылардың арасында тарихи танымды кеңейтетін дүниелер де аз емес. Қолөнер туындыларын тамашалай отырып, қазақ халқының саңғырлы мәдениеті мен дәстүрін тани түсесің. Өзім естелік ретінде байтақ даланың тамаша табиғаты мен көркем жерлері бейнеленген кілемше сатып алдым. Кәсіпкер Бахаргүл төлеген осы шай мерзімде кем дегенде 600 мың кәдесый сатуды жоспарлап отыр. Мағауия Қалиев, Мейрамбек Ахмаханов, Хабар 24, Астана.